Құрметті көрермен, әуелеткен әсем әнен соң өз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға кезекті қонағымыз келіп жайғасты. Әдеттегіде менің әріптесім таныстырып өтсе. Шымкент адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басшысы Жәни Қамбар. Қош келдің. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Таңертең көңіл күй қалай? Жақсы. Бүгін 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау мерекесі. Мереке құтты болсын. Мереке құтты болсын, барлығын құттықтаймыз. Жалпы қазіргі балғын балапандарымызға барлық жағдай жасалған ғой. Ең бастысы елдің, халықтың қалаулы азаматтармен азаматшалардың бірі болсын дейміз. Жәке, балалар деген кезде ең бастысы кішкентай кезде еске түседі ғой. Қандай бала болдыңыз? Есімде шашым өте ұзын болған ол кезде. Бір-екі суреттерден көрген. И бұзық болған екен, бір орында тұрмайдың сон. Бірақ енді көбісі айтады ғой, кішкентай кезінде жаңағы бұзық болғандар кейін өсе келе басылады деп. Ал жаңағы кішкентай кезінде үндемей қалғандар өскеннен кейін сәл өзгереді. Менде сондай болды. Есімде шашым өте ұзын болған, жаңағы бір орында тұрмаған бұзық болған екен. Сағынасыз ғой қазіргі сәтте? Әрине, балалық шақ ең жаңағы ешқандай мәселе жоқ. Ешқандай уайым қайғы жоқ. Ең күшті кезең ғой бұл уақыт. Енді жәке, сыбайлас жемқор фактілерін анықтау бойынша көмектескен адамдарға арнайы сыйақы ретінде беріледі. Осы тұрғысында бір тоқталып өте кетейік, үш тарқадық. Иә, бұл көтермелеу институты деп аталынады. Өздеріңіз білесіздер, сыбайлас жемқорлықпен күресте барлық азамат белсенді болу керек. Ол жерде тек қана белсенділік қана таныту міндетті емес. Ол жерде жаңағы үкімет тарапынан өзі бекітілген жаңағы көтермелеу институты бар. Ол жерде жаңағы ақшалай, қаржылай жаңағы көтермелеу жүргізіледі. Ол қалай? Түсіндіре кетейін. Мынау жаңағы, егер сіз бір сыбайлас жемқорлық фактісімен тап болдыңыз, сіз білесіз, жаңағы алдын ала дайындалып жатқан, немесе біреу сізден сұрап жатқан, немесе біреудің екінші азаматқа, үшінші азаматқа беріп жатқан сіз куәгері болдыңыз. Жаңағы құзырлы орган дейді, сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментке хабарластыңыз, өзінің жаңағы арнайы колл-центрі бар, жаңағы 1424 деген. Соған хабарластыңыз және сол қылмысты ашуға сіз жәрдемдестіңіз. Ол қылмыс анықталды, соттың оң шешімі шықты, жаңағы жазалау туралы немесе қандай да бір шара қолдану бойынша. Сол үкім, соттың үкімі шыққаннан кейін міндетті түрде сіздің осы сыбайлас жемқорлық фактісін ашқаныңыз үшін жаңағы үкімет тарапынан үстемақы төленеді сізге. Ол қалай? Жаңағы 30 айлық есептік көрсеткішпен 100 айлық есептік көрсеткішке дейін, егер де 1000 айлық есептік көрсеткіштің жаңағы фактісін анықтайтын болсаңыз, ол деген сөз қазір бір айлық есептік көрсеткіш бізде 2917 теңге болатын болса, сонда жаңағы 1000 айлық есептік көрсеткіш 2.917.000 теңге. Осы қылмысты сіз ашуға көмектестіңіз, соттың үкімі шықты, сіз 30 айлық есепті көрсетіп пен 100 айлық есепті көрсеткішінің арасында сыйақы аласыз. Ол деген сөзіміз 87 000 теңге мен 291 000 теңгенің арасында, ол жаңағы қылмыстың жаңағы орташа деңгей, аса ауыр, ауыр деген сияқты жаңағы дәрежесіне байланысты беріледі. Енді бұның алдында қалай еді? Егер де қылмыс бір 50 миллиондық, 100 миллиондық қылмысты ашылатын болса да, осылай 100 айлық есептік көрсеткішке дейін берілетін. Бір жағынан әділетсіз етін ол. Үлкен суммада қаржыны, осындай фактіні анықтап тұрған азаматқа тек қана 290 000 теңге ғана төленетін. Енді қазіргі таңда дифференциалды түрде өзгерді ол. 4000 айлық есептік көрсеткіштен аспайды, бірақ 11 668 000 теңге қазір. Сонда егер де сіз 50 миллиондық қылмысты ашатын болсаңыз қазіргі таңда, соттың оң шешімі шығатын болса, сіз оның 10% аласыз. Сонда 5 миллион теңгесін сіз міндетті түрде үстеп оны ала аласыз. Бар ма көмектесіп жатқандар? Көмектесіп жатқандар өте көп. 2020 жылы бізде 9 адам осы үстеме қалды, осы институт арқылы. Ол жаңағы 1 635 000 теңгеге дейін департамент тарапынан төленді. Ол азаматтар тікелей осы сыбайлас жемқорлық фактісіне жолығып, соны көріп, хабарласып, соны ашуға тікелей жәрдемдескен азаматтар болды 2020 жылы. Ал енді қазіргі таңда енді әзірше адам жоқ, бірақ енді әлі сот жүргізіліп жатқан істер бар. Ол кейін соттың оң шешімі шыққаннан кейін ғана беріледі. Себебі қазір тұрғындар дұрыс түсінбей қалмау керек. Мен жаңағы бір фактіні анықтадым, хабарластым, маған міндетті түрде қазіргі таңда ол беріледі деп. Жоқ, олай емес. Соттың
жазалау үкімі шығу қажет. Жаңа, немесе бас бостандығынан айырылады, немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сол үкімі шыққан кезде сол азаматқа көмектескен үшін беріледі. Енді қазіргі таңда қоғамдағы сыбайластықтың алдын алу бойынша қандай жұмыстар атқарылды? Нәтиже бар ма жалпы? Нәтиже жаймендеп бар. Қазіргі таңда біз салыстырып отырамыз, 3 жылдықты аламыз, 2019, 2020-2021 жылды. Және олардың 1-90, 2-90 деген сияқты әр салыстырмалы түрде жүрет. Сіздерге айта кетейік, жобалық кеңсе біз өзіміз тарапынан бірнеше жаңағы осы анализдер, мониторинг жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Егер де 2019-2020 жылмен салыстырған кезде, қазіргі таңда осы 4 айлығымен қарайтын болсақ, бізде жаңағы бізге келіп түсетін сұрақтар көбейген екен. 12-13 пайызға дейін көбейген. Бұл бір жағынан әрине сұрақтардың көп екені, мазалайтын мәселелердің көп екені бар, ол дәлелді. Және де бір жағынан бір кішкене сенім пайда болған сияқты деген ой болады, бұл екі. Жаңағы, және көбінесе бізде сұрақтар өзі, біз анализ жасаған кезде көреміз қай салаға қатысты, ол білім мен медицина саласына көп сұрақтар келеді екен бізде. Жаңа 12-13 пайызы осыған байланысты артқан екен. Және бізде ол анализ жасалғаннан кейін сол бағыттарға байланысты жұмыстар күшейтеміз. Біз осы бағыттарда жұмыс жүргіземіз. Енді одан бөлек сіздерге енді айта кететін, қазіргі таңда если салыстыратын болсақ осы 2 жылмен жаңағы сыбайлас жемқорлық фактілері енді департаментке қатысты, нақты сотталған азаматтар, ал енді жобалық кеңсеге келетін болса, тұрмыстық сыбайлас жемқорлыққа қатысты. Егер де атқарылған жұмыстармен салыстыратын болсақ, бұл 2021 жыл 4 айлық бойынша аздау болып тұр, 2020-мен салыстырған кезде. Ал 2020-2019-мен салыстырғанда көбірек. Осындай сәл кішкене мәселелер бар. Енді бұл жерде тағы бір мәселе пандемияға байланысты да, өздеріңіз білесіздер, көп жерлерде жұмыстар атқарылған жоқ, жаңа көбісі онлайн форматында жұмыс жүргізілді. Ол да бір өз әсерін тигізді. Ол жерде көбісі жаңағы көп қызметтерді ала алмады, немесе электронды түрде алды. Ол бір адам мен бір адамның арасындағы жаңа тікелей байланыстың болмағаны. Может, сол нәрселер де себеп болды деп ойлаймыз. Енді сіздердің жұмыстарыңыз тек қана жоспарға түзілген бе? Жоқ әлде жоспардан тыс тексеру, бақылау жұмыстарын жүргізе аласыздар ма? Енді орынды сұрақ, негізі жоспарлы түрде жұмыс жүргіземіз. Бірақ тұрғындар тарапынан шағымдар түсіп жатса, немесе қандай да бір актуалды мәселелер көтерілетін болса, біз міндетті түрде ол бағытта сол сала бойынша тиісті жұмыстар жүргіземіз. Енді сіздерге мысалы осы сала бойынша халық мысалы қай жерге барып шағым түсіре алады? Өте орынды сұрақ. Бұл жерде өздеріңіз білесіздер, біз мынау Қазыбек би 3-те орналасқанбыз. Тікелей халық егесе келем дейтін болса, біздің есігіміз әрдайым ашық, дайынбыз. Бірақ біз ол жермен тоқталмаймыз. Бізде өзіміздің адалдық алаңының WhatsApp желісі құрылған. 771-915-23-27 деген. Одан кейін біздің өзіміздің Facebook және Instagram әлеуметтік желілерінде өзіміздің Шымкент адалдық алаңы деген парақшаларымыз бар. Сол парақшаларға жазып қалдырса, кез келген адам жаңағы қандай мәселесі болсын, біз міндетті түрде, бізде арнайы маман бар, келіп түскен сұрақтарды барлығын жазып алып, сол адамдарға хабарласып отырады. Және тиісті жауап беріледі, немесе мәселесі бойынша осындай жұмыстар атқарылып жатыр деген сияқты ақпарат беріп отырады. Бізбен осылай байланысқа түсуге болады. Және өздеріңіз білесіздер, әр мекемеге кірген кезде, халыққа да ақпарат ретінде, кіреберістерінде біздің адалдық алаңын департаменттің афишалары ілінген кіреберісте. Сол жерде барлығы көрсетіліп тұр, хабарласса міндетті түрде жауап беруге дайынбыз. Және мырза, жол сапасына кішкене тоқталып өтсеге, жаңадан салынып жатқан жолдардың сапасы жалпы жіті бақылауда ма? Асфальт төсеу жұмыстарына жұрттың көңілі толмайтын сияқты бүгінде? Орынды сұрақ. Енді өзіңіз білесіз, жақында ғана мемлекет басшысы осы жолға жауапты азаматтарды орнынан алып тастады. Себебі көптеген жолдар қазір критерийге сәйкес келмейді. Енді біздің мақсатымызда сол, қазіргі таңда мына лаборатория бар, өздеріңіз жүрмелі лаборатория, сіздердің осы жаңағы бақ құралдарының өкілдерімен бірлесе, біз рейдтік шараларға шығып отырамыз. Енді ол жерде мәселе өте көп. Жаңағы түрлі осы асфальт салу барысында, осы жұмысты атқару барысында кемшіліктер анықталып жатады. Біздің мақсатымыз енді бірінші жол салынып жатқан кезде, ол тапсырылып қойғаннан кейін, бір жыл өтіп кеткеннен кейін бару ол сәл дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан да жол салынып жатқан кезінде, сол кезде барып осы рейдтік шаралар жүргізіп. Себебі соның арқасында к
көп деген көзге көрінетін, көп деген кемшіліктерді жоюға болады бірденен. Және лаборатория өздері тиісті жаңа зерттеу жұмыстарын жүргізетті, 10 күннің ішінде жаңағы мердігер компанияларға жолдайды, 10 күннен кейін олар тиісті жауабын беру керек. Міне, мына нәрсе орындалды, мына нәрсе жасты. Біздің үлесімізде сол, жаңағы осы максималды түрде біздің көшелеріміз жаңағы сапалы болсын деген. Енді бұл жерде бір жағынан екінші мәселені айту керек, мердігер компанияға да байланысты ол. Қаншалықты олар өздерінің жұмыстарын адал істейді. Оған да байланысты. Себеп жаңағы ол мысалы нығыздылығы ең қатты асфальтты төсеу керек, ал бірақ жаңағы ақшаны үнемдегісі келіп орташа деңгейлі жаңағы асфальтты төсеп кетуі мүмкін. Оны тек лаборатория ғана анықтайды. Оны қарапайым халық сіз бен біз оны ажырата алмаймыз. Біздің басты мақсатымыз жаңағы өзі стандартқа сәйкес салынуы, жаңағы кемшіліктері орындалуы және тұрғындардан қандай да бір ұсыныс болатын болса, соның жаңағы міндетті түрде орындалуын қадағалау. Енді бұл бойынша жұмыстарды күшейтеміз. Шымкент адалдық алаңы жобасының алдағы жоспарына тоқтала кетейік. Иә. Енді бұл жылы жоспарлар өте көп. Біздің басты мақсатымыз бұл жылда біз көбінесе білім саласы мен медицина саласына көп көңіл бөлеміз. Осы бағыттағы жұмыстарды күшейтетін боламыз. Және осы екі саладағы тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың жаңағы пайызын 10%-ға дейін жаңағы кеміту біздің жоспарымызда бар. Осы енді түрлі ол бойынша қазір инструменттер, түрлі жаңа ресурстар дайындалып жатыр. Қандай жұмыстар, қандай бағытта жұмыс жүргіземіз, қай жерде оларда кемшіліктер бар, қай жерде сыбайлас жемқор фактілері орын алады. Осыны алдын алу бойынша қазір жұмысты уже бастап кеттік. Біздің басты мақсатымыз осы. Екіншісі, бұл жылы сыбайлас жемқорлықпен күрескен әр мекеме, әр саланың рейтингі шығатын болады. Әр мекеменің, әр саланың. Ол жаңағы қалай күресіп жатыр, қандай бағытта, оған шағымдар азайған ба, көбейген ба деген сияқты жылдың соңында рейтингін шығаратын боламыз. Сол рейтингке байланысты тиісті әр салаға қатысты өздеріне ұсыныстар айтылатын болады. Біздің қазір мақсатымыз осы, одан кейін тағы да мынау қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру біздің екінші бағытымыз. Бұл бойынша да тиісті жұмыстар ол жоспарлы түрде жоспардан тыс болсын атқарылатын болады. Бәрекелді, жәке, жұмыстарыңызға сәттілік, толағай табыстар тілейміз. Барша көзқарақты көрерменге таңғы тілегіңіз жолдай кетсеңіз. Бүгінгі мына мейраммен шын жүректен барлығын құттықтаймын. Балаларыңыз осы артта келе жатқан өскелең ұрпаққа тек қана сәттілік тілейміз. Олардың алдыға қойған мақсаттарына жетіп, денсаулықтары мықты болып, ата-аналарының үмітін ақтайтындай азаматша болсын. Барлықтарына, жұмыстарына сәттілік, алға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Бәрекелді, қымбатты телекөрермен, бізде бүгін қонақта болған Шымкент адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басшысы Және Қамбар болды. Біз бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.